Әуесқан Қодар, өзіндік стилі қалыптасқан кемел жазушы. Оның төл әдебетімізге қосқан үлесінде шек жоқ. Қауызын алғаш қаролыңмен ашқан қаламгердің бүгінде бірнеше томдық жинақтары бар. Олардың біразы әлем сыншыларын сүзгісін өтіп, теңдесіз туындылардың қатарына жатқызылды. Ал тәржіма саласында еткен еңбектері де бір төбе. Хакім Абай мен мағжандардың жырларына сусаған жазушы, қара сөз зергерлердің бірнеше шығармасын орыс тілінде сайратыпты. Кейбіреу адам өлең жазса, мақала жасалмайды, мақала жазса, өлең жасалмайды дегенде, мен осының бәрін бірдей жазам. Сосын енді өз-өзімді өзге тілге аударалам, өзге тілден қазақ тіліне аударалам. Сондықтан бұны енді билингвизм деп атайды, толық билингвист адам. Қаламы қарымды қаламгер өзінің аударма саласы арқылы қазақ әдебиетін төрткіл дүниеге танытты. Бүгінгі жиында да жазушының сол қызметі тілге тиек етілді. Шетелдік мамандар қара сөз жырғасының әртүрлі тақырыпта қалам тарта алатындығын ерекше атап өтті. Бұл Әуесқан Қодарды әмбебап жазушы екенін анық көрсетеді. Әуесқан Қодар өзінің шығармашылығында кәдімгідей бір жағынан лирик, одан кейін ирония, мысқалау өндірде жазатын ақын. Олды қазіргі заманға сай деп айтуға болады. Себебі қазіргі заманның, қазіргі уақытын былай айтқанда өткір көкейкесті мәселелер көтергенде осындай әуендер керек деп ойлаймыз біз. Және азаматтық қоғамның өткір-өткір мәселелерін көтеріп, оның былай айтқанда тереңдігін ашып көрсетеді біздің халыққа. Орыс тілі мен қазақ тілінде қатар жататын қаламгердің өз шығармалары да қазір әлемнің бірнеше тіліне аударылған. Жиын соңында мамандар сол туындылардан үзінді оқып, Әуесқан Қодардың шығармашылығына табыс тілесті. Назым Қыдырбайқызы, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.